Әлеуметтік экономикалық жаңғырту Қазақстан дамуының басты бағыты. Мемлекет басшысының осылай аталған дәстүрлі жолдауы саясаттанушыларды да бейжай қалдырмады. Жолдауда елдің экономикалық, әлеуметтік, рухани дамуының даңғыл жолы айқын анық көрсетілді. Назарбаев білім мен ғылым және индустриалды инновациялық саясат, тұрғын үй құрылысы мен ауыл шаруашылығы саласына соны серпіліс әкелетін тапсырмалар жүктеді. Жолдау ел дамуының басты стратегиясы десек, жолдау жүктеген жүк міндетті түрде орындалуы қажет дейді саясаттанушы Нұрлан Сейдін. Экономикамыздың дамуын сақтай отырып, алдыға да үлкен мақсаттарға көңіл бөліп, үлкен мақсаттар қойып отырмыз. Сондықтан алдағы уақытта да осы қойылған негізгі талаптар толығымен орындалады деп айтуға болады. Өйткені мысалға қарайтын болсақ, жалпы ішкі өнімнің өсуі, экономиканың дамуы, сонымен қатар жаңағы өңірлерде ашылып жатқан кәсіпорындардың қарқынды жұмыс жасауы, яғни олар қосымша жұмыс орнымен қатар, сонымен қатар аймақтың, еліміздің жалпы экономикасының өнуіне толық мүмкіндіктер беретін болады.